Көбіне осы тәуелсіздік күнін алу да оңай болған жоқ. Ата бабаларымыз, өздеріңіз білесіздер, барын салып, қанымен, атамыздың қанымен, анамыздың жасымен алынған тәуелсіздік. Енді спортшылар біледі ғой, чемпион болу да оңай емес, чемпиондықты сақтап қалу да оңай емес та. Сол сияқты тәуелсіздік оңайлықпен келген жоқ. Сондықтан бұл тәуелсіздікті сақтап қалу болашақ ұрпақтың қолында, сіздердің қолдарыңызда. Болашақ көк туымызды желбірететін мықты спортшы боларсыздар, басқа саланың маманы боларсыздар. Сол бұл жарыс, өткізіп жатқан жарысымыз сол мақсатта, осы тәуелсіздік күнін дәріптейік. Көбіне бұл жаңа жылға қарсы тәуелсіздік күні болады да, аталмай қала береді көбінесе. Жаңа жылға қатты дайындалып қоя береміз. Соны тәуелсіздік күнін дәріптейік, ұрпақ, жас ұрпақ білсін деген мақсатта жасалынып жатқан жарыс, жолдастық кездесу яғни.